Өзіміз ғой. Қайырлы кеш, сіздермен бірге өзіміз ғой. Ал ендеше қалатындар қалып, шығатындар шығып, о дейтіндер о деп, өй дейтіндер өй деп, өзіміз отырып бағдарламамызды бастайық. Бүгін бізде қонақта кішкентай балаларыңыз болса, 10 жастан төмен қарай барлығын экран алдына алып келіңіздер. Бізде бүгін блогер, әнші, не десек болады, гивер деп айтпай қойын ба уже? Болды ма? Өтіп кеттің ба? Ютубер, дұрыс па? Актер. Актер, иә, актер. Тағы не? Продюсер. Қазақстан эстрада жұлдыздарымен етене жақын араласатын. МНН, блашқан Нұрдаулет, өзіміз бауырымыз Алишер, қош келдіңдер. Ерке Есмахан мен вот так, вот так, вот общение ұстайтын. Ой, там, не только вот так. Қалайсың жігіттер, қош келдіңдер. Қош келдіңдер. Ой, көңіл күй ғой, настроение, бәрі жақсы ма? Кеше біраз шулатқан сияқтысыздар, тойлатқан сияқтысыздар. Кеше бүкіл TikTok, бүкіл Instagram шулады ғой. Қалай болды туған күн жалпы? Қазақстан, шынымен. Қалай болды? Кімнің? Не болды? Не болды? Главный екі сұрақ, главный екі сұрақ. Бірінші жаңағы сен қызыңмен ұрыспағансың да, по-моему, да? Төбелесіп қалдың ба? Айтшы, ұрысқан жоқпын? Ұрысқанда. Айта берейін бе оның бәрін? Айта бер енді. Өзіміз ғой, өзіміз ғой, айта бер. Сен білетін нәрсе бар ма? Кеше сол туған күн болды. Жыласа. Туған күн болды. Қаншадан жинадыңдар деп қайтайын ба? Қаншадан дақтырмын? Біз туған күнде... Кім туған күн? Кеше... Кім туған күн? Анеля деген кімнің? Айтсай не айтпай болсын жүр? Ол айтпай оқыта. Айта бөлей өзіміз ғой енді, айта өзіміз. Е, өзіміз кеше отырыпсыз. Белый, е. Туған күн болды дейді Анеля? Кеше туған күн болды. Туған күнге кеше мен өзіміз Қайрек екеуміз гастрольден Қостанайдан келіп. Түф, Қайрек кім еді? Қайрат Нұртас. Нұртас, бұларшын Қайреген. Вот так, вот так, бұл әпше етсі әдеге, өлін жазғалы бер, ты че? Сөйтіп, гастрольдік сапарды. Гастрольден. Жа, бір әнмен қайтып кей батысындар, бір ән айтып. Бір әнмен өзе гастрольде жүрсін деп ма? Жа, бір ән өзімен бөлек айтам ғой тағы да. А, өзіңнің әндерің бір. Жа, өзімен вообще бір ән. Содан? Өмен, короче, бардық. Иә. Сөмен... Вертолетпен қондың ба? Ресторан алдың? Ондай емес па? Жоқ, біраз жерлерді аралап қайттық, в общем, Қазақстандағы. Кіммен не айтып отырмын? Туған күн айтсын. Иә, сол туған күнді айтсын. Жоқ, келейін да енді. А, болды, болды, иә. Аралап кел. Аралап барып айтады ғой. Сен аралап кел, онда біз нұрда түсіресіз. Аралаған кезде, аралағанда ұрыстарда деймін да деп. А, айтып, ал, ал. Бардық, сонымен Қостанайдан кеше түнде келдік, сөйтсек мына жақта туған күн болып отыр екен. Анеля деген қыздың. Сен білмедің оны. Ойбай, білмедім. Өзім сөйттім да, туған күнге бәрін өліп тұрақтасың деп, туған күнде отырық дейді. А. Сонымен Қайрекенге жүріп кіріп шығайық деді. Бардық бірге. Кірдік, гүлді алып алдым, 51 розан. Ой, бұл қанша қалдым? 50 мың қалдым. 50 мыңға? 51 розан. Арзан түсіпсің ғой, 51 мың болады обычно. 1000 теңге скидка жасаған ба? Иә, иә. Сонымен сөйтіп гүлді алып кіріп, ішке қарай құттықтадық та, бір жарты сағат болдық та, шығып кеттік. Айта беретін нәрсе де жоқ ондай жерден. Қайда қайда қоз. Бұл жүрекке тиетін нәрселер де бар ішінде, андай. Жоқ, дәл қазір мұңайып отырсың ба сен әлде? Бармысың бауырым біз. Екіттіз. Сен қорқып қалған ғой, жебеден қорқып қалған ғой. Көрген ғой, елден шығып отыр. Ренжімеңіздер енді. Иә. Бірінші рет па? Әлі бірінші рет емес. Нешінші рет? Жоқ, біраз барған ғой, негізі бірақ андай қорқып қалғанда жаңа жебеден. А, жалпы екеуің, иә? Мальдивыда, ой, бұл бір сойқан бір. Жақсы отырыс болған сияқты ғой. Кім? Қайрекең туған күніне барды ма? Сөйтіп Қайрекең туған күніне барып. Иә, бәрі тойлап енді. Бәрін шақырды негізі, қонақ достарын да шақырды, барлық достарын шақырды біз енді. Інісі ретінде бардық. Енді көбісі барған жоқ, ақшасы жеткендер ғана барды. Әжеттер ұрысып тұрды ғой. Сен екеуің ғана? Кім? Ерке Есмахан? Сосын болды, Қайрат. Мен сосын. Төртеуің ғана болдыңдар ма? Енді қалған туысқандары, отбасылары, ағалары болды тағы да. 30 адамдай болдық қой примерно. 30 адам. Не істедіңдер? Мальдивы қалай екен жалпы? Негізі Мальдивы деген жақсы, өте керемет жер, бірақ қызыңмен баратын жер екен де, ондай махаббатпен, махаббаттың аралдары деген сияқты. Негізі сол қызыңмен. Сен Әлішермен болды. Мен Әлішермен болдым. Бір комната Әлішер екеуміз екеуміз жатырық қой. Дым қызық емес па? Бір апта ой жатқан соң бір бөлмеде. Кейінде шаршап келдік в общем, бірақ. А. Шаршап келдік. Біз демалудың орнына шаршап қайттық. Иә, шаршап қайттық сөйтіп. Кеп, мына жаққа келіп тағы бір демалдық. Дубайға барып демалдым сөйтіп. В общем, Мальдивыдағы демалыс демалыс болды. Дубайға барып демалдым. А, Дубай қалай екен? Дубайға енді аптасына бір рет барып тұрасың ба сондай ғой сен? Аптасына екі рет па? Қандай ыңғайсыздап отырмын әлішер, нормально отырып отырсың өзіміз ғой. Е, өзіміз спокойно жатасың ба? Кеш. Жоқ, нормально.
сериал турал. Мына болот. Мир без двери. Дұрыс па? Қазір YouTube-та шығып жатыр. 3-ші бөлім шықты, жақ қателеспес. Иә, 3-ші, 4-ші шығады. 3-ші, иә. Орысша сериал. А, неліктен орыс тілінде? Бір неге орыс тілді аудиторияларды мен капсида айтамын ғой, қызды. Бүгін жерге айтамын да. Маған орыс Қазақстанда енді 30-20% орысша сөйлейді. Сол аудиторияға сәл енді көрсету. Итеп бір жағынан ол енді именно азарт ойындарға қарсы болып шықты да. Өзім мен кезінде кішкене азарт рекламасы деген кездерім болғанда, соған енді жуып шайып отсың ғой артында. Енді соны түсіндіру, енді оның да бір себептері болды енді. Конечно. Иә, сосын мен түсіндіру жайында енді нормальный суммаға аз кеткен жоқ ішті, нормальный сумма кетті. Сол суммаға түсірдік. Итеп орыс тілде, потому что көп ставка кеткендер, әуес қой, ойнайтын азарт ойындар орыс тілде қалада түсін көбінесе. Ал соған байланысты қазақша орысша араластырып шығардым да. Бізде бір инсайд информация бар оны. Енді біз естуімізше режиссер сол жаңағы сериалдың режиссерімен спорласыпсың. Миллион просмотр деп спорласыпсың. А, иә, иә. Бірақ жаңағы режиссер айтты, бұл енді миллион жинамайды ау депті, 500 мың теңге ұтылып қапсың. Соны бердің ба? Әлі берген жоқ. 500. Жоқ, спор не үшін болды, қалай болды? Сол просто айтты ке, басында біраз болды, 1 жыл болды шықпағанына. Бір жыл болды шықпағанына, сөйтіп шықпай жүрді да, бүгін айтты ғой, осы шығады, мен айттым енді. Миллион басында жинайды дедім да. Мен как всегда спорласам, мотивация. Жинамайды деп 500 мың деген беремін дедім, бір жинамай қалды. Оқырмандар қолдамай қалды, айтады әшінде бір азарт нәрсе салсаң, ойбай не ап саласың жамандап айтып бүкіл жаңалықтарға шығарады да. Ал азартқа қарсы бір нәрсе шығарасың, тып тыныш қой, көрмейді да даже. Ренішім бар деген андай. Жоқ, бірақ енді реніш көрермендерге ма? Мен айтып отырмын, просто именно азарт ойнайтындар мүмкін аз шығар, содан кейін аз просмотр болып қалды ма деп. Қазір 500 мың теңге ұтылып қалдың. Ұтылып қалдым. Біз бүгіннен бастап спор ашамыз. Нұрдәулетке 500 мың теңге жинап беріңіздер, спор ұтылып қалыпты. Миллион просмотр жинап бермепсіздер, көрсетілім, қаралым дейді ғой. Құдай қаласа жинайды. Жинай ма? Енді осыны жинап берсін. Енді иә, енді начало ғой, енді құрметті көрермендер, енді көріңіздер енді. Жоқ, бастамаң, негізі бастамаң бұдан басталған жоқ, бұл сериалдан емес бастамаң. Не тот аялдама түсірілді. Не тот аялдама, өте жақсы шықты, өте керемет. Әзілді, енді бірінші деңгейде. Қаралым да жақсы шықты. Соны неге тоқтатып тұрсың? Оны шығады жалғасы, Құдай қаласа. Бір сынау сериал, бұл проект болғасын, ондай жоба болғасын, ауыр жоба болғасын, ұзақ уақыт кетіп қалды. Бір енді үлкен ағалармен қосылып елемін, жұмысындағы үздіктермен қосылып бір кино шығарғым келіп жүр. Бірақ әзірге емес, енді оны сразу айтпай ақ қояйын. Мүмкін рекордтарды бұзып қалармыз. Мен өзім сондай рекорд жасау үшін деп андай. Нұрекенге тағы бір 500 мың қадалып қалды. 500 миллион үшін сұрады. Жалпы әншілікке оралайық. Әлішер Қайрат Нұртаспен жақында, ойбай, қазір трендте бірінші орындасыз ба қазір? Музыкальный жағынан ән. Әуен. Ойбай. Жүрек көзіне қарашы. Қайрат сияқты. Шүкір, иә, бұйырса гастрольдік сапарға шығып келеді. Так, авторы Ғизат деген жігіт. Ух ты, Ғизат, Михалай 8 дроп 1. Иә, кетті лақты ол. Полный сон бәрі айтатын. Ошын, хит шығарып отқаннан кейін бардың ғой саяқ. Иә, аппарат бар екен жоқта өзі. Жалпы аппарат. Ұсыныс кімнен түсті негізі? Негізі, ұсыныс ең бірінші Қайрекен Нұрдәулетке, бірінші Нұрдәулетке түскен ең бірінші. Сіңмен бірге айтсын. Жоқ, қалған кезде, сол енді. Сондай әдемі идея шыққан өлең жазайық. Нұрдәулет, типа, сен өлең айтасың ба? Или неяқтан Нұрик. А, сен ол кезде ана Бақы Бопер өлең айтып отырдың ба? Нұрик. Жоқ, енді андай ғой. Енді мен Қайрат Нұртас не дегенмен, мен жұлдыз ғой не дегенмен сол. Енді бір сөйлесіп қалды, танысып қалды, әңгімелестік күшті сөз айтты да. Бір енді ән жазу, енді Қайрат Нұртаспен ән жазу деген кезген әншінің арманы деп ойлаймын кішігірім. Кезген әншінің арманы деп өзі ән жазу. Мен өзім енді өзім армандар орындалып та жүрмін как всегда. Сол ән жазғым келді да, сондай әңгіме шығып қалды да, идея шығып қалды, екі жақтан да түсіп идея осы қалай айтсақ болады деп. Как раз сөзі. Сол кезде мен как раз арманым бүйтіп ашылып жатқан. Өзі әнші ол арманы, үлкен арманы. Осы Қайрекен деп, ой інім, иә, мен де қолдайын осындай. Икем болса осы, мен икемім жоқ қой енді, ебедейсізмін ғой. Көрдік оны, иә. Сосын сәл икем болғасын Қайрекен өз інім ретінде қолдайын деп. Дұрыс, иә. Харизма болғаннан кейін деп. Мен Қайрекен студияда өлеңді бір рет тыңдатты да. Болды деді. Болды, айтпаймын дедім. Шыға тұр қазір. Мен айтып аламын деді. Айтып аламын дедім. Шықты, 5 минутта бар запис жазды, шығып кетіп қалды. 5-ақ минутта жазып тастады ма? Иә, легенда ғой. Шықты, кірді, шығып кетті. Ойбай, аргумент жақсы сөйледі. Легенда. Иә, жалпы әнді тыңдадық, да, прикольный ән екен. Енді бір ана әнді чисто бір Қайрат Нұртас айтып шыққан сияқты да, сен дауысың что-то былай тыңдаймын, былай тыңдаймын ше андай. Ше сияқты ше андай. Сондай ғой негізі. Қай жерінде? Сөздің қай жерінде? Соңындағы рэп сенікі, иә? Рэп партиясы. Рэп сенікі, рэп сенікі деп. Менікі. Сенікі ғой енді. Өзіңдікі. Өзің айтып жатсың ғой. Иә, рэпті сосын барып анау I like you baby дейтін жер бар ғой. Сол жерінде тағы айтамын. Иә,
керемет. Енді тағы да болады ма? Тағы да ән жақында. Тағы да болады, я. Артынша сразу. Артынша. Артынша я уже екінші. Қазір ма? Екіншісінде ғизат дайындады. А, о, бірден бардыңдар ма? Мальдивіге ұшып келдіңдер. Мальдивіге тұрған кезде мен мынандай бар деп бізге жібереді, короче. А. Қайрекен тыңдайды да. Болды дедім. Болды, сразу. Ана кеп тұрды билегенге, бүкіл нәрсеге, анда ше, өз елестеткен. Ол ән қашан шығады енді? Ол ән осы оразадан кейін ғой, бұйырса. Енді Алишерге Нурикпен бір үйде тұрып атқаныңа біраз болды, ә? Қанша уақыт? Жалпы бәрің әлі бірге тұрып отырсыңдар ма? 4 жыл болды, Нурик. 3 жыл, 3 жыл. Қайда тұрып отырсың? Нурик қойды. Уже Нурик. Да болды. Мына шоу бизнес па уже? Нурик қайда? Қайрақ жатыр, бекерден бекер жүрген жоқ. Бекер легенда сұлу дейді. Нурик дейді, ара қоясың шын. Ой, ана. Жүрек пен сөйлеп отыр, жайбай жайбай. Эй, жаным. Бірге тұрамыз, 3 жарым жылдай болып қалды, бірге тұрдық. Бәрің бірге тұрасыңдар ма? Бәрі дегенде енді уже үйде 2 семья бар біздің үйден. Сол ғой сол, қалай ыңғайсыз емес пе? Жоқ, бізде бала бар. Үлкен. Үйде бала бар. Өзінің баласы қызы бар. 400 квадрат метр ғой, 2 этажы үлкен. Жетеді. Жетеді, студия ішінде, бәрі ішінде. Бәрі бар, ә? Қалай квартплатаға қалай жақсы шыға ма, нормально шыға ма, қымбат емес пе қазір? Жалпы ол кімнің үйі? Аренда ғой. Аренда ма? Сына өз үстіндегі киіміңді мына Қазақстанда жоқ киім сияқты соны. Қумайдан алып келдің, алып қоямын. Тарихын айтпайсың ба? Не киім? Тарихы негізі Қазақстан енді тарихын білген тамырлы еліміз ғой. Ой, бұл. Сосын тамыр, тамыр бар. Кенге жайған ел болайық деп. Тамыр жайған және сөйтіп әдейі мынаның өзінің бір несі бар, сары түсті істеген себебім елтаңбаның түсі сары емес пе? Дәулетпін есімімді таныстыру болып кетті. Иә, жігіт сатан. Үшін он? Иә, ұшақ алдың ба? Қанша қалдың ба? 120 мың ба шықты екеуі астысы. Иә, астысы 120 мың, нормально екен ғой. Нұрдәулет, сен бұйырса енді үйленеді деген сыбыс шығып отыр ғой. А, кеше иә. Кеше біраз. Кстати, я кеше ана видеоны көріп қалдық емес пе? Жоқ деп айтты. Сөз саған. Мен болса жоқ, жүзік бергеннен кейін жоқ деген шығар. Или жүзің болды ма қолыңда? Болды, жүзік бердім, жоқ деп айтты. Енді? Енді андай екен ғой өмірде. Деп ойлады. Андай ғашықтық екі жақтан шын ғашықтар қосылмайды екен. Аха, қуандық рахымның әні дейсіз. Махаббаттар енді мен ғашық болдым, барымды салдым енді. Деп андай жылады. Жоқ, ол кезде просто ондай болды. Наш деп эксклюзив ешкім айтпады, мен бүгін айтамын енді. Мына бірінші шығатын шығар. Мына шық қайда айтпай жатсың? Е, айтылған жоқ. Жалтар ашып кетті кеше. Сөзі жоқ деп, жоқ деп айтты анау мынау деп. Мамашкаларыз айтқанша. Мамалар біз анау балам ойындама, сен әлі өмірің алдында деп. Қыз қатарса деп. Ой, кетме я, не болды десем. Сен анау жігіт табылады деп. Е, қыз табылады. Қыз табылады, я, қыз табылады деп отырды. Е. Мама, мама, туысқандар жазады, мама біледі ғой. Туысқандар айтады, жоқ, нормально бәрі. Просто андай нәрсе болды, ойын болды. Как раз ойын болды, задание болды, Анеля үшін. Анеля үшін қалаған нәрсе істейсің ба? Давай, иә, задание болды, атамададан задание болды. Сен Айкаға сөз салу керексің осындай. А, сондай задание ма? Салдым, иә, анау шөші жоқ деп айтып жіберді. Сөйтіп сөз жоқ дегеннен кейін қатты шулап кетті да, мә, үйде саласың Инстаграмға, айтпайсың деді әзір бір күн. Бір күннен кейін айтасың деді, сонда задание болды да. А так мен ондай әдейі құрастырып бір хайп істеп, соны өтірік андай пранк істейтін. Жоқ, сол жерде иә десе үйленер ме едің сонда? Иә десем мүмкін деп андай. Жоқ, мүмкін. Бұйырған бәрі ештеңе емес қой, бірақ негізі досым ғой, жақсы, өте керемет достарымның бірі. Қазір гиф деген нәрсе болды ма? Ол сендер үшін бір этап болды ғой, өмірлік. Өмірлік этап болды ма, сондай ғой енді. Просто өтіп кеттіңдер одан. Қазір өсіп кеттіңдер одан. Жоқ, өткен жоқ, істейміз әлі гифті. Жоқ, гиф деген безобидный нәрсе ғой. Негізі. Негізі. Просто андай әдейі енді сондай шығып кеткен да енді. Гиф деген несі һәм безобидный нәрсе. Ешкімге зияның жоқ. Спонсорлар, бизнесмендер жүріп жатыр. Халыққа тегін подарок беріп жатырсың. Иә, аналарда. Ақша алып жатырмын. Қазір тұр ақшаны алып жатыр. Бір жерде 5-6 адам. Көз алдымда көтерілгеннен кейін мен айтамын да, сол бәріне айтатыным сол результат. Ең бастысы соңғы нәтиже. Сол үшін мойындаймын жігіттерсің. А былайша ән фигня. Вообще негізі өмірде болмайсың нәрсе. Әнге қатысу керек. Адам болмайсың нәрсе. Текст алып шамалы айту керек. Әрине, қалжың жігіттер. Бүгін бізде қонақта болған ННН Нұрдәулет және де Алишер. Әнші деймін ба, не деймін сендерді, блогер, не деп айтамын? Әлішер өнер адамы? Өмір адамы. Өмір адамы Нұрдәулет. Біз азғантай жарнамадан кейін қайта ораламыз. Сонымен азғана жарнамадан кейін біз әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін бізге қайтадан қасымызға оралды. Наконец-то қатты күттік, сағындық. Анара Батырхан. Мен де сағындым сендерді жігіттер. Жалпы мен жоқ кезде жүргізген қалай екен?
өте қалайтсы болады. Нашардан төмен тағы бір сөз болса, өте қиын енді. Бір как будто бір нәрсе жетіспей тұрады, бір әдемілік жетіспей тұрады. Енді қаншама қыздар келіп жатыр студияға, бірақ менің орнымды ешкім баса алмады, я. Сөтеке сенің аураң бөлек екен. Айтыр жалпы, не жаңалық сендерде? Өй, жаңалық сол, естімедің бе не? Не болды? Бізде жарнама. Ал мен жаңалық көп жігіттер. Мен жаңалық бізді ғой. Иә, қосындамыз күніге. Иә. Мен сендерге өте қызықты сюжет алып келдім. Қайда бардым? Қайда бардым? Енді өздерің білесіңдер, мен актрисамын, иә. Актерлардың өмірі қалай өтеді? Ол барлық көрермендерге өте қызық. Мен ойымша, яғни асүйін. Асүйін. Асүйін сендерге алып келдім. Сендер білмейсіңдер қалай екен. Сол үшін қазір сюжетті көріп алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Ух ты, көрейік онда. Сәлем, құрметті көрермен. Бүгін біз «Мой парень инопланетянин» фильмінің түсірілім алаңына келдік. Жалпы кино әлемі өте қызықты әлемдің бірі. Актерлар кадрдан тыс, яғни ас үйде не істейді? Дәл қазір көретін боламыз. Дәурен, саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Танысқаныма қуаныштымын. Менің атым Анара. Наконец-то таныстық. Құпия болмаса, қандай образ сізде? Өзге ғаламшарлыққа өте қатты сенетін, соны жақсы көретін, соны ұстаймын деп бар жігерін, жұмысын соған арнаған адам. Сіз бірден алынатын актерлардың бірінің қатарына кіресіз? Білмеймін, дәрі қалай әр кезде. Енді чисто мындай личный сұрақсың, басыңыз бос па? Жоқ, басымда шаш бар қазір десе. Басым ойға толы, сырға толы, құпияға толы. Сен басым бос деп айта алмаймын. Ал осы фильмнің басты кейіпкері қазір жұлдыз мен жанында тұр, яғни Шолпан. Ашке киетін Шолпан, яғни ол кішкене андай задрот па сонда? Беске оқиды. Тұрмыс құрмаған, андай жігіт көрмеген, сол не сондай, не сондай болып тұрады да. Жігіт көрмеген деген сөз сен үшін қандай? Ше, жігітпен кездеспеген, андай жігіттің қолын ұстап көрмеген дейсің ғой. Сөйтіп бір жігітке ғашық болып жүреді. Скрытно. Ең басты сұрақ, бұл киноға қалай өттің? Кастинг арқылы. Кәдімгі үлкен кастинг болды ма? Үлкен кастинг, кішкентай кастинг болғанын білмеймін, бірақ мен жұмыста жүрдім. Бұл уақытта Ерланаға хабарласты, өйстіп сен бір рөлге көріктеп едік, келіп көрші, жаңа фильм түсірейін деп жатырмыз деді. Гонорар көңілінен шығып жатыр. Гонорар әрине, иә. Балаларды кіммен қалдырдың? Балалар үйде, сол Айқынмен қалды. Айқын қарап отыр қазір. Иә, қазір Айқын қарап отыр. Құрметті қыздар, қызғаныңыздар, қызғаныңыздар. Дәл қазір менің қасымда красавчик Тәуекел Муслим тұр. Қалай жалпы саған фильм? Менің білуімше, сен басты рөлде емессің, қатты басты рөлде емессің. Сен досың қатты басты рөлде, сен кішкене басты рөлдесің. Енді қазір пандемиядан кейін өзің білесің, жұмыс аз. Кез келген шақырту болса, жоба болса, біз келісіп отырмыз. Сол себепті. Сен шын айтып отырсың ба, или былай өтірік әдемі қылып сөйлеп жатырсың? Ақша жоқ қазір, ақша жоқ. Молодец, шын айтып жатыр. Бір жыл бойы ақшасы отырық, сол себептен енді өмір сүру керек. Тәуекел, сенде ақша болмаса? Тамақ керек. Енді сен деген андай печеньелердің амбассадорысың. Жоқ, хедрің от перхоти. Жоқ, оның бәрі бітті ғой, Анара. Оның бір жылдық қана контракт болды. Қазір жұмыс жоқ. Көрермендер шын айту керек, негізі актерлар өте көп таппайды бізде Қазақстанда, сол себептен амал жоқ. Тойға шығып жатамыз, осындай кішкентай рольдер, эпизодтарға да шығып жатамыз. Шетелге баратын ойым бар ма? Бұйырса ой бар. Түркия елінен жаңа кастингтеріне қатысып көрем ба деген ойым бар. Көңілінен шығып жатыр ма жалпы команда? Менің ойымша кішкене андай скучно болып жатқан сияқты. Енді басы ғой, бұл бас әрине бір-біріне үйренген. Милашка болып жатыр бәрі. Әлі үйренген жоқ, енді ғана басталайын деп жатыр, өзің білесің. Өзің фильм түсіретін ойың бар ма? Бізде ой бар, дегенмен де ақша жоқ әлі. Сен фильм түсіретін болсаң, міндетті түрде мен шақырыланна. Ақша жоқ болса, сен қалай шақырамын? Сен не керісінше гонорар аз сұрасай? Менің райтерім тамақ. Болды ғой, обед, ужин.
достар мен случайно случайно Гүлнараны көріп қалдым. Гүлнарадан интервью алам деп отсам, мен бұл фильмге түспеймін ғой деді. Не істеп жүрсің? Мен түспеймін. Не істеп жүрсің? У меня муж тут будет играть. Он играет и очень интересного персонажа. У нас таких персонажей немного в казахстанском кинематографе. Ну, узнаете, интересная такая, достаточно яркая личность. Мен негізінде бұл фильмнің продюсері Ранокин білген кезде кәдімгідей таңғалып қалдым. Ранушка менің құрбыларымның бірі, бірақ та маған бұл фильм түсіріліп жатыр деп айтқан жоқ. Прям сен продюсерсің и прям сен ақшаның бәрін өзің беріп жатсың. Өзім емеспін енді. Не все прям вместе. Жалпы кастинг қанша уақыт өтті? Неге мені шақырған жоқсыңдар? Ты знаешь, я когда вступила вот в проект, они уже кастинг сделали без меня. А, сен қатысың жоқ, по блату деген болмайды бұл жерде. Жоқ. Я уже говорю, во, все классно, все актеры классные. Енді сен қапы қалмай өзіңді де кішкене Сая деген қыздың рөліне тығып жіберсің. Я не хотела. Это вот Ерлан. Я сказала, я не хотела же Саю играть. Я же не хотела играть в фильме. Мы ее уговорили за бешеный гонорар. Өзің бір сценкаға бүткіл актерлардан ең үлкен гонорарды алып алған шығарсың. Өзіңе бөліп сметада. Нет, кстати, нет, Ерлан, ничего нет. Я здесь по блату, так как это мой фильм, играю бесплатно. Достар, мен өзім актриса болғандықтан білемін. Читка басталған кезде актерларға, режиссерларға кедергі жасауға болмайды. А то ұрсып тастайды, иә. Бүгін кино әлеміндегі ең қызықты сәттердің бірінде болып қайттық. Яғни Ас үйді көріп қайттық. Қалай фильм түсіріледі? Бұл фильм жаз айында жарыққа шығатын болады, міндетті түрде барып көретін боламыз. Жақсы дүние шығатын сияқты. Сау болыңыздар. Мә, Анар, сонда күшті интервью алыпсың бар ғой, күшті. Үйтіп жүріп бір киноға өтіп кететін сияқтысың. Бүгін ертең бар ғой ше? Жоқ, болды, Анар бүйтіп жүрмейді. Жалпы Анар, тәуекелдің жанында тұрдың, қалай тәуекелдің жанында тұрғанда андай жүрегің андай дірілдеп, андай мандраж сондай болмай ма сенде? Красавчиктің жанында тұрған кезде. Менің жанымда тұрған кезде мандраж болады негізінде. А, сол екен ғой, сөйлей алмай тұрған ондай. Байқап қалам, иә. Мен қызды жолаған кезде кәдімгідей андай қобалжып, жаңағыдай. Да. Прям сынып маған. Ой, бәже қиыптандар. Неге біз спокойно отырмыз онда? Е, қалай дейсің бұл сенде? Да такой деп мен ана жаққа ұшып кеткенсің ғой сен менің мантражымнан. Анардың сұлулығы тек әдемі жігіттерге тиісті. А, әдемі жігіттер. Сендер әдемісіңдер. Анара саған негізі бар ғой, осындай жерлерде жүрген өте қатты жарасат бар ғой. Қай жерінен? Иә, мысалға мен тәуекелдің жанында тұрсам, маған табуретка керек еді мысалға. Табуретка или стремянка, да, мысалға, да? Стремянка. Сен ананы мынандай шпилке киесің, жанында тұра бересің ғой, тет на тет сөйлесіп ше. Стремянка. Егер даже если мен бұл жаққа баратын болсам, мен походу жаңағы тәуекел мысалы маған кеп қалатын болса, тәуекелге, братан, ренжімесең отырып сөйлесейші. Сотам қалай нормально. Истраса. Енді менің күлкім бүгінгі мен көйлегіме, мен стиліме келіп тұрған жоқ, сосын мен қатты күтіпкендер. Ты в принципе пушка. Болды. Пушка, тигрица. Осы жермен қорытып салайық. Иә, дәл осындай әдемі нотада біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Жалғастырамыз, рахмет Анар. Бізден кейін ревью жаңалықтары міндетті түрде көріңіздер, жіберіп алмаңыздар. Ал саған рахмет Анар, келіп тұр, келіп жиі-жиі келіп тұр. Жиі-жиі келіп тұр. Ертең Онар күні прям вообще жібермей. Анар ертең вообще айуанский платье киіп кеш жарайды ма? Отырмай қылатындай ше, андай талқадан қылатындай жарайды ма? Мандраж болатындай, хорошо, давай. Рахмет, рахмет. Сау саламатты болыңыздар. Ревью жаңалықтары міндетті түрде жіберіп алмаңыздар. Көріңіздер. Бізден кейін.